достар, білесіздер ме? Осындай қыстың күнінде еще и таңертең ауамыз таза болады екен. Ая, біздің осы қар деген барлық машинадан шыққан газ, отходтардың барлығында кішкене де болсын тазартады екен. Бірақ та далаға шығам деп тоңып қалмаңыздар. Жалы кейініп жүріңіздер. Ассаламу алейкум, Джонни, менің саған айтатын бір шұғыл хабарламам бар. Сенің өткендегі тауып алған ашан кімдікі екенін білемін. Уағалейкум ассалам, Ержан. Солай ма, кімдікі екен соны мен ол? Мен барлығанда жаратып қойдым ғой. Общем, тыңда, ол деген бір типі мафия ма сондай бір деңе, общем, ар жағында деген бір связылар бар сондай бір типі бандит сияқты бір өсекілді бар ғой. Сенің ақшаң маска деген бір адамның ақшасы екен, сен соны алып кеткен кезде маска деген сенің үйге бомба қойып тастады. Мен оны бомбынан тауып лақтырып тастадым, бірақ та енді ол бізге тісін қайрап жүр. Одан бөлек масканың ар жағында тағы да бір нәңгілдей қабақ деген адам тұр. Общем, енді біздің жауымыз пайда болды, екеуі сол. Сондықтан да барынша сақтанып жүру керек. Кеттік Касой мен Чауға барайық. Ой, Ержан, сен не қылдың? Там жақсы келатыр едік қой. О, Джонни жаңа деген Brawl Stars-тан сообщение келіп қалып еді ғой, жаңа Brawl болдан карта шықты деп, соны қараймын деп солып қалдым. Ничего, кеттік қайтадан. Ой, ё-моё, өшіріп қойшы ана Brawl Stars-ыңды, или Wi-Fi-ыңды өшіріп тастайсың ба, мобильный данный өшіріп тастайсың ба, бірдеңе қылшы әйтеуір. Тірі барайық әйтеуір, Ержан. Ой, уайымды ма, полетке қойып қойдым, так что кеттік. Под ногами лёд, и в сердце лёд, стакане лёд, я не помню кто я. Душит мороз, я только холодный, я только холодный, yeah. Под ногами лёд, и в сердце лёд, стакане лёд, я не помню кто я. Мәссаған Джонни анау не, айу ма? Білмеймін ежан, менің чөтті көзім дұрыс көрмей тұр. Айу емес шығар, осын бір андай елік шығар ол. Ой бай мынау, айу ошыны мен, қашы, йом айу! Thank you.
Сүйе майо жөні золырға тірі қалдық көрем. Ай, олар бұлай тез жүгіретті ойламап па мен вапше бар ол? Мен деген жаңа сенің аржақта құлап қалғаннан кейін ойладым кә, ох, біткен шығармыз деп. Джонни, рахмет е, маған сенгеніңе. Сол жетпей тұрады тағы. Айтпақшы, телефонда менде примерні зәрет көр, Brawl Stars ойнаймызы, сейт ұстай шығар таудың басында. Іш пысық бетті сірі, айуыд, көпке тұрат мұнақты. Ой, шайма ши, Ержан, біз жап жаңа сол Brawl Stars-тың кесірінен құлап қалдық еш ой, айуға жем болайын деп жазады қо, тасты қуасың ба? Охо, айу таңғы асқа өзінің достарын алып келіпті ғо. Өле жегенше бөле же деген осы сияқты ғо походу. О, емай, Ержан сенде как всегда қасыңда бір пистолет болатын еді ғо, ұзынандай револьвер. Сол жоқ па сенің қасыңда? Атып бірден алып құтылып бетек. Джонни, револьвер бар, бірақ та оның ішінде тек қана 6 оқ бар, ал бір айуға кем дегенде 3-4 оқ кетеді. Мана негізі біреу бар кезде атып бастау керек, мен просто үнемдеп едім, оғымды бар ғо. Қайдан білейін мен төртеу шығатын айтпесе? Атып тастайтын едім ғой давно. О, Ержан, паражняксің бар ғой вечно, ё-моё. Енді не вариант бар тағы? Қара Джонни, вариант ретінде осы жерден секіріп кетсек болады, бірақ өйткені жолдар ұры қаттандай шұңқыр емес секілді, шанс бар сияқты. Ой, Ержан, шанс болғаны болған ғой, бірақ та мен сенің айдағаныңа қорқып отырмын жаңағыдан кейін. Енді Джонни, бізде басқа амал жоқ, қазір аюлар келіп бастаса секірем мен. Шынанды айтсам саған, вообще сен бедім бар ғой. Бірақ та жарайсың, алып шықтың, ойлау отыр едім, жүкә, больницадан бір шығамыз деп. Жоқ, қаладан бір шықтық қо. Оу, Джонни, маған сомневаться етіп жүрсің бе, білесің ғой менің көлікті, мотоциклді қалай айдайтынымды. Я же Ержан, ё-моё.
Мәссаған, Джонни, есіңде ме, мына жолбарысты қасында тағы ақ жолбарыс болған кезде біз құтқарып қалып едік қой. Есіңде ме, біз басқа қалаға кетіп бара жатқанда? Әрине, Ержан, оны қалай ұмытасың? Аюды жаман өлтіріп тастады ғой мынау кәдімгі. Талап тастады ғой. Бағып алса қалай болады? Конечно, бағып алған жақсы ғой, бірақ та жолбарыс қарсы болып қалмасын.